Қала іргесіндегі Заречный бір тұрғындары үшін шаһарға жету мұңға айналған. Әсіресе таңғы және кешкі уақытта автобустардың аздығы әбден шаршатты дейді ауылдықтар. Соның салдарынан оқушы балалар мектепке, тұрғындар жұмысқа кешігіп жүр. Оған қоса автобустардың тозығы жетіп ескірген. Жұмыстан кеш шығатын адамдар бар, қазір қараңғы түсіп ғой. Сондықтан кішкене бір 9-10-ға дейін жүрсе екен дейміз. Алыста тұратын адамдар бар мысалға. Таксиге сағат 8-де уже автобус жоқ. Шыға алмайсың ол уақытта уже. 7:30-да уже тоқтап қалады даже. Ара қашықтығы сол 30-35 минут. Автобустың өзінің жағдайы өте нашар. Бізге деген мына троллейбусын паркқа бергелі, бізге деген мықты деген, іші деген тіпті шұрық тесік болдар. Шынын айтқанда ұстайтын жер, отыратын да жер жоқ оның ішінде деген. Вертолетный площадка деген жер бар. Әсем дүкеннің қасындамыз. Сол маңда халықпыз. Ал енді автобус деген ол жерге келмейді. Ала шопырларға барасың, мен бармайым, келесі адам барады деп. Ол үшін бір сағат, екі сағаттан арасында автобус зор әрең келеді. Ол бір. Сосын біздің балдарымызды мектепке апарамыз, 61-ші мектеп білет жарсыз, Заречный жоғары жағында. Ал оған дейін біздің үйлердің ол шет жағынан 3 шақырым жер. Ал екі баланы апарады екен мектепке. Біреуі түске дейін, біреуі түстен кейін. Сонда мен күніге 6 километр жүрді екем. 12 километр жүрді екем сонда. Ол қай уақытта үлгереміз? Автобустың аздығы уақытында келмеуі мұндағы тұрғындардың бір мәселесі ғана. Бұдан бөлек олар орталық көше жолының тозығы жеткенін де айтты. Көктем, күзде көлік түгілі балшықта жаяудың жүруі де мүмкін емес көрінеді. Ал түнде жарық шамдарының болмауына көше тас қараңғы дейді тұрғындар. Сондықтан бұлар соңғы уақытта ұрлық-қарлық белең ала бастаған. Қоқыстың көбеюі аялдамалардың ескілігі де ауылдықтардың көңіліне кірбің түсіреді. Қаланың тап іргесінде тұрсақ та жағдай жоқ, ешқандай. Жол деген шұрық тесік, жылда келіп жамайды, жамап-жамап кетеді, ол жарты жылдан кейін қайтадан тесіледі. Жолда бір жарық жоқ, тас қараңғыда тұрамыз. Қалаға жақын болсақ та алыстағы ауылдардан да күйіміз мүшкіл деген тұрғындар өздерінің проблемаларын жауапты мекемелерге талай айтқан. Алайда нақты нәтиже жоқ дейді. Елді мекеннің мәселесін бізде жауаптыларға жеткіздік. Жолаушы тасымалдаумен айналысатын ұйым басшылығы автобустардың техникалық жағдайы сын көтермейтінін мойындайды. 17-ші бағыт тағы автобус бойынша бізде паз маркалы автобустар белгіленген, 6 автобус ол жерде қызмет етіледі. Бірақ енді бұл автобустардың да жалпы өзінің пайдалану мерзімі жақындап келе жатыр. Сол себептен қазір қала әкімінің тапсырмасы бойынша біз ағымдағы 2019 жылға қосымша 100 автобус сатып алу мәселесін талқылап жатырмыз. 10 мыңнан астам тұрғыны бар Заречный бір елді мекені кіретін Алматы ауданының әкімдігі де мәселеден хабардар. Оны шешу жолдары қарастырып жатқанын айтты. Жоспар бойынша келесі жылға жоспарлап отыр жол салуға. Неше жол салады? Негізгі жолын Мағажанға баратын, сол Заречный бір арқылы негізгі жолды келесі жылға жоспарлап отырмыз. Қалған көшелерге қазір бүгінгі таңда кезек-кезеңмен істейміз. Көше шамдарының кешке қарай жанбайтыны. Енді жаңадан салынып атқан ар жағында ауылдары бар, ол жағында жаңағы шамның қосалқы қондыру керектігін айтқан ұсынған болатын. Осы мәселелер бойынша да жауапты мекемелер қарап, бүгінгі таңда қазір айналысып атыр. Нұрбек Мырзатайұлы, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.